Шетелдегі қандастардың мәселесін мемлекет үнемі назарда ұстайды. Дүниежүзі қазақтары қауымдастығы төрағасының орынбасары Талғат Мамашев Стамбұлда өткен Түркия қазақтарының кіші құрылтайында осылай деді. Жиын барысында президент жолдауы диаспораның өзекті мәселелері талқыланды. Түркия қазақтарының кіші құрылтайы жыл сайынғы дәстүр бойынша өтті. Бұл жолғы жиынға түрік елінің төрт бұрышында тұратын қандастарымыз бен Еуропа қазақтарының өкілдері келді. Дүниежүзі қазақтарының қауымдастығы ағайындарымызға президент Нұрсұлтан Назарбаевтың жолдауын түрік тіліне аударып әкелді. Қазақстан 2050 стратегиясында белгіленген мақсат пен міндеттер түсіндірілді. Кейін қандастарымыздың көкейінде жүрген сауалдары талқыланды. Шетте жүрген әрбір қазақ Қазақстанда елі барына мақтана алады. Себебі қазақ елі көрегенді саясат пен тұрақты дамудың арқасында биік асуларды бағындыра білген мемлекет. Түркиялық қандастарымыздың пікірі осындай. Ағайындарымыз президент жолдауына ерекше мән беріп, Қазақстан осы бағыттан таймаса, онда дамыған 30 елдің қатарына емін еркін кіретіні сөзсіз дейді. Қазақстан өсіп үлкейіп жүргені біздің үшін өте мақтаныш. Оны сұрау біле ұят. Неге десеңіз, ол біз көудеміз қауып жүреміз. Жай отырған құрылтай дөңгелек үстелге отырған ағайындарымыздан біреу айтты. Біз Түркияда отырмыз ғой. Менің Еуропада отырған да үш ағам бар. Содар да Еуропада болсын, осы жерде болсын, мен де болдым Еуропаның, Францияда болдым. Жүргенде бізге бір атымыз мен атамайды. Қазақ деп айтады. Жақсы да болсақ, жаман да болсақ қазақ деп айтады. Қазақстанның күшті болуы. Қазақстанның ілгеруі біздің үшін өте қуаныш. Түркиялық қандастарымызда тіл мәселесі қатты алаңдатып отыр. Себебі өскелең ұрпақ ана тілін жақсы білмейді. Дүниежүзі қазақтар қауымдастығы ағайындарға қазақтың дастандары мен әңгімелерін жинақтаған электронды киіз үйді жиі қолдануға кеңес берді. Сондай ақ қауымдастық жастарды өз сайттарында онлайн түрде тіл үйрету курстарына шақырды. Әр елдің экономикалық саяси жағдайына қарай жаңағы түрлі жағдайлар оларды ойландыратын, толғандатын. Соның ішіндегі мынау тіл мәселесі, әдет ғұрпымыз, салт дәстүріміз қазақи қалып қалмаса, мына біздің жастарымыз ассимиляцияға ұшырап тұрып жатқан елдеріне сіңіп кетпесе деген үлкен қорқыныш ол бар. Аманшылық болса, жалпы сырттағы қазақ диаспорасына деген мемлекеттік деңгейдегі көзқарасты өзгертетін уақыт жетті деп мен есептеймін. Дүниежүзі қазақтар қауымдастығы үкіметке диаспора мәселесін жеке қарау туралы жақында ұсыныс жасап, премьер-министр бұл мәселені қыркүйек айында талқылаймыз деп уәде еткенін жеткізді. Бұл жаңалыққа түркиялық қазақтар бөріктерін көкке атып қуанды. Бақытжан Омар, Нұралы Еген, Түркияның Стамбұл қаласынан.